Кеше Щучинскіден шыққан жолаушылар да Елордаға жете алмай қалған, жолда қалған. Автокөлікшілердің айтуынша 20 сағаттан бері жолда тұр. Қазір ондағы жағдай қандай, трассаны ашу жұмыстары басталды ма? Оны біз жолаушылардың бірінен сұрап білейік. Бізбен байланыста Сәуле Нәметжанқызы тікелей байланыста. Сәуле, қайырлы күн, жолдағы жағдай жайында айтып берсеңіз. Біз міне кеше 11 сағатта шыққанбыз Көкшетаудан. Естіп тұрсың ба? Иә, естіп тұрмын, айта беріңіз. 11 сағатта шығып, содан аржаннан келгенде жол жақсы болды. Мәкейкадан шыққаннан кейін Мәкейкадан шығып бір Қаратал деген жерге келгенде Астанаға жетуге 140 шақырым жер қалған. Сол жерде қалдық. Ешқандай көмек келген жоқ бізге. Отырған шоперлер мен балалардың бәрі 112-ге қай-қай жерге звондайтын жердің бәріне звондады. Ешкім жауап берген жоқ. Ал қазір ауарай қалай? Қазір ауарайын жердің жылдамдығы өте жоғары тұр. Ауарай қазір бұрқақ болып тұр. Міне сол 140 шақырым жерге келген ақырын-ақырын балалар өздері, шоперлер, ер балалар ақырын күрекпен қаза-қаза отырып, Ақкөлге бір 30 шақырымдай жер қалғанда сырт далада қалдық. Сол жерге қондық. Міне енді Ақкөлге бір 5 шақырым жер қалды. Таң ата келгенбіз, әлі сол жерде тұрмыз. Ешқандай көмек келген жоқ бізге. Ал жанармай мен азық-түлік бар ма? Жоқ. Ешқандай ондай жанармай азық-түлік әкелген ешкім жоқ. Кейбір машинелердің, шоперлердің бензиндері бітіп, артымызда бір машиненің сәлеркісі бітіп ол қалды. Ішіндегі отырған адамдарды басқа машинелерге өздері отырғызды шоперлер бойынды. Шоперлерден жүгіріп жүр, басқа ешқандай көмек жоқ бізге. Өздері бір-біріне ақырын көмектескен болып, кішкене жүргізіп, қайта тоқтайды міне. Сонымен тұрмыз. Бұл жерге келіп тұрғанымыздың өзіне бір 3-4 сағат болды. Рахмет, Сәуле, ақпарыңызға. Жол амандығын тілейміз. Біз хабарымызды қарай жалғастырамыз.